сырттан келген біреулердің үгіт насихаты өтеді ғой деп ойлаймын. Әйтпесе бұндай ойран, бұндай бүлік, қан төгіске бару кішкентай шағын ғана қалада не масқара бұл? Ешқандай қазақтың тарихында мұндай болып көрген жоқ. Бүгінгі мынандай салтанатты жағдайға жетіп отырғанда, тәуелсіздіктің туын тігіп, өзіміз іргесін енді бекітіп жатқанда осылай жасауға бола ма? Осыны түсіндіріп айту керек деп ойлаймын. Түсінбейтін, сөзге тоқтамайтын қазақтың баласы болмас деп үміттенемін өзім.